Ойбай, қылыш. Али, алло. Представляешь, не болған. Ей, ана, директор бар ғой, директор. Иә. Yeah. Сол Нартай мен. Не болды? Мен бағана үйіне барған кезде тап-батал түсте не істеп жатқандарын білесің ба? Не істеп жатыр? Ужас, масқара қылыш, білесің ба, масқара. Директор кәдімгі. Кім? Білесің ба? Клара Ғарифолла қызы мен Нартай ма? Әй, екеуі махаббат бір-бірімен. Бүкіл ауыл соларды әңгіме қылады, ойлаш. Жасымыз келтеп жүрген жоқ. Айсара, үстің тіпті бар ғой, құмаш. Әй, айтып тұрмын ғой, үйіне барғам. Екеуі үйленеді екен. Қойдақ адамдар, түу, Айсара, соның бәрін сен қайдан білесің? Не қыртырлығы қалдың? Кларан, сен де ұнатып едің не? Не айтып кетесің сен? Мен сені ғана ұнатамын, сен просто араласпа оларға. Өздері біледі, үлкен адамдар. Үйренсе үйренеді та енді. Әй, құрсыншы, мейлі сонда да бар ғой. Не тәрбие береді аналар? Шәкіртке не тәрбие береді? Жастары келген не сұмдыған осы істеп жүргендердің бәрі? Айсара, жаным сондай, мен саған қайталап айтайыншы. Екеуі де бойдақ адамдар. Жеке өмір ол жеке өмір. Оған шәкірттерінің не қатысы бар? Сабақтарын беріп жүрген адамдар ғой тіпті. Сосын не істеп жатады олар? Білмеймін, мен үйлерінде көрдім екеуін не істеп жатқанын. Қойшы, маған басқасын айтпашы. Қыздарым қалай, балам қалай, айтшы. Жаңалық, слушаш, лагерге барам дейді. Папам айтыңыз дейді. Қалай ойлайсың? Не істейік? Иә, барсын, жіберейік. Барсын ба? Жіберейік. Келесі жылы енді мектеп бітіреді ғой. Оны мүлде ешқайда шығармаймыз оның үстінде. Бірақ директор мен Нартайға таңғалып отырмын. Иә, сол. Өзім де таңғалып отырмын. Қалай мына директорға қызықты мына Нартай? Әй, бірақ сен араласпай қойшы, Айсара. Жоқ, мен араласпаймын ғой, қылыш. Просто таңғаламын. Елдің бағы 50-ге келсе де, 40-қа келсе де жанады екен ғой. Жанатын бақ бұл жанады екен ғой. Просто зияданы қимаймын, қылыш. Зиядан мен де қимаймын, бірақ енді амал жоқ қой. Судьба. Неше жылдық досымыз де қимаймын зияданы.